радиациялық, химиялық және биологиялық қорғау мамандары өздерінің кәсіби мерекелерін атап өтті. Аталған мерекені оңтүстік өңірлік қолбасшылығының әскерилері және де биологиялық қорғаудың барлық бөлімшелерінің қызметкерлері мен қаладағы жеке батальондарының әскери қызметшілері де атап өтті. Радиациялық, химиялық және биологиялық қауіп көзге көрінбейтін қарсыласы, оны тек жоғары кәсіби білім мен арнайы жабдықты меңгеру арқылы ғана анықтауға болады. Сондықтан оңтүстік өңірлік қолбасшылығының генералы Шәкір Жексенбаев атындағы радиациялық, химиялық және биологиялық қару батальонының әскери қызметшілері өз міндеттерін барынша байыпты қарайды. Қазіргі кезде радиациялық, химиялық, биологиялық қорғаныс әскерлері жеке құрамының кәсіби шеберлігін арттыру мақсатында арнайы оқу-жаттығулары тұрақты түрде жүргізілуде. Біздің радиациялық, химиялық, биологиялық батальоны жоспар бойынша ұйымдастырылған тәжірибелік іс-шараны өз деңгейінде өткізді. Бұл батальондық тактикалық арнайы оқу-жаттығу Қазфосфат кәсіпорнымен бірге ұйымдастырылған болатын. Біздің жеке құрамымыз әскери қызметшілер үлкен тәжірибе алды деп айта аламын. Радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныс әскерилерінің әскери қызметшілері біліммен, тәжірибемен және арнайы жабдықтармен қаруланып, көзге көрінбейтін қарсыласпен батыл күреседі. Сол себепті әскери мереке күндерінің қатарына бөлек күн белгіленгені әбден лайықты, олардың кәсібилігі мен еңбегі бағаланды және атап өтілді дегенді білдіреді. Фархат Қаумен, Дина Мухаринова, Азамат Бескенов, JetJet News.